Автор Ирина Федорова. Санат әлеуметтік қамсыздандыру. Дереккөз Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің блог платформасы. Сәлеметсіз бе? Егер қызметкеріміз жүктілік және бала туу бойынша демалысты рәсімдеп, алайда жұмыс берушінің келісімімен жұмысын жалғастыра беретін болса, бұл мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақы төлеміне қалайда әсер ете ме? Сәлеметсіз бе? Жүктілікке және бала тууына байланысты мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан берілетін әлеуметтік төлемдерді алу құқығы еңбекке жарамсыздық парағында көрсетілген күннен бастап рәсімделеді. Әлеуметтік төлемдерді тағайындау реті Қазақстан Республикасының міндетті әлеуметтік сақтандыру туралы заңында көрсетілген. Жұмыс беруші тарапынан қорға әлеуметтік төлемдер аударылған тұлғалар ғана тиісті жәрдемақыны ала алады. Егер әйел адам жүктілік және бала тууына байланысты табысынан айырылатын болса, еңбекке жарамсыздық парағын алғаннан кейін әлеуметтік төлемдердің тағайындалуына өтініш жаза алады. Сонымен қатар жұмысшы мен жұмыс беруші арасындағы еңбек қатынастары еңбек келісімімен реттелетінін хабарлаймыз. Жұмыс істейтін жүкті әйелге жүктіліктің 30 аптасынан бастап уақытша еңбекке жарамсыздық парағы беріледі. Бұл парақтың мерзімі босануға дейін 70 күнді, босанғаннан кейін 56 күні, яғни 126 күнді құрайды. Егер екі және одан да көп балалар туылса, немесе ауыр жағдайда босанған жағдайда, бұл парақтың мерзімі 140 күнді құрайды. Осы парақты алып, жұмыс істейтін әйел өзінің жұмыс берушісіне барып, жүктілікке байланысты демалысқа шығуына болады. Бұл демалыс кезінде жүкті әйел өзінің табысынан айырылады. Осы табыстың орнын толтыру үшін мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының есебінен бір реттік жүктілікке байланысты әлеуметтік төлем тағайындалады. Бұл төлемнің мөлшері әйелдің соңғы 12 айдағы табысына байланысты болады.